Казахстан мен Кыргызстан шекарасында индустриалды сауда логистикалық кешен салынады. Бұл туралы Казахстан Республикасының премьер-министрінің орынбасары, сауда және интеграция министрі Серік Жұманғариннің Қордай ауданына жұмыс сапары барысында айтылды. Аймақ басшысы Нұржан Нұржігітов пен министр аудандағы қарасу бақылау өткізу бекетінде болып, Қазақстан мен Қырғызстан шекарасында бой көтереретін индустриалды сауда логистикалық кешенінің жоба жоспарымен танысты. Аталған нысанның салынуы арадағы делдалдардың санын азайтуға, тұтынушылар үшін өнімнің өзіндік құнын төмендетуге және жеткізу жылдамдығын арттыруға мүмкіндік береді. Аумақта қойма өндіріс ғимараттары мен жүк тиеу алаңдары орналасады. Яғни Қырғыз елінің Шу облысы мен біздің аймақтың тауар өндірушілері, кәсіпкерлер мен фермерлер болады. Ал ең басты тұтынушылар Алматы, Бішкек және Тараз қалалары. Сауда, біздің қазір сауда саясатымыз болса, біздер қазір на тасымалдау, транспорт, логистиканы дамытып отырмыз. Сол себепте тек на Қырғызстанда емес, Өзбекистанда, сосын өздеріңіз білесіз, Харгус деген бар, Қытай мен шекарасында, батыста Құрық, Ақтау, батыс Еуропаға кететін, батыс Қазақстанда Евразия деген саналады. Біз осында сауда логистикалық орталықтар. Бұл деген ертең Қазақстанның транзит потенциалын дамытуға, сосын мына жаңағы шекарадағы бақылауды халықаралық ең жоғары тәжірибесінің деңгейіне көтеруге мүмкіншілік береді. Индустриалды сауда логистикалық кешен Қарасу және Ақтілек өткізу пункттерінде салынады. Жамбыл облысының әкімдігі құрылысқа аумағы 39 гектар жер телімін бөліп отыр. Көлемі 100 гектар жер телімін қосымша бөлу туралы мәселе қарастырылуда. Сондай-ақ жаңа кешеннің қызметін реттеу туралы үкіметаралық келісім жобасы жасалған. Бастапқы міндет біз кіші тауар өндірушілерді қолдауымыз керек. Складское помещение жасауымыз керек. Ол біздің өңірімізге, Жамбыл облысына және Қазақстан Республикасына жаңа тауар түрі және кіші өндірістерді алып келеді. Сондықтан бұл бастаманы Жамбыл облысы әкімдігі қолдай отырып, ары қарай жұмысты жалғастырамыз. Кешен аумағында агроөнеркәсіптік өнімдер сақтау және өңдеу жоспарлануда. Бұдан бөлек индустриалды сауда логистикалық кешен Еуразиялық экономикалық одаққа халықаралық тауар өндіру желілері жүйесінде өнеркәсіптік корпорацияны жүзеге асыратын болады. Логистикалық объектілер салынып, халықаралық тауар өткізу желілері жүйесіне одан әрі интеграцияланатын қызметтер құрылмақ. Осылайша аталған бекетте жаңғырту жұмыстары жүзеге асады. Биылдан бастап үлкен автотұрақ салуда қолға алынбақ. Келбет Шәмші, Ғалымжан Есенбаев, Жамбыл Ньюс.